Биыл қыркүйектен бастап елімізде 11 жастан асқан қыз балаларға жатыр мойны обырына қарсы екпе салынады. Вакцинаны алу ата-ананың жазбаша келісімі арқылы жүргізілетін болады. Бұл туралы онколог мамандары мен сарапшылардың жиынында айтылды. Қатерлі ісікке қарсы вакциналаудың әлемдік тәжірибедегі нәтижесі қандай? Екпені алу қалай жүзеге асырылады? Тілші тарқатсын. Жатыр мойны обыры қазақстандық әйелдер арасында жиі кездесетін қатерлі ісік ауруы. Алматылық Айгүл Болат қызы былтыр аталған дертті жеңіп шыққандардың бірі. Науқастың айтуынша әкесі мен екі әжесі де қатерлі ісік ауруынан көз жұмған. 47 жастағы келіншек салауатты өмір салтын ұстанғанымен дерт оны да айналып өтпепті. Менде аурудың асқынған түрі болды. Тез дамитын қатерлі ісік, операция жасалды. Тұра алмадым, жүре алмадым, мамандар жүре алмайтынымды айтып, мүгедектер арбасына отыруың мүмкін. Бірақ соңында жеңіп шықтым. Жатыр мойны обыры вакциналау арқылы алдын алуға болатын ісіктің жалғыз түрі. Себебі 97% жағдайда адам папиллома вирусы аталған онкологиялық дерттің туындауына себеп болады. Аурудың ең жоғары деңгейі 40-44 жас аралығында, бірақ қорқыныштысы көрсеткіш жылдан жылға жасарып келе жатыр. Өткен жылы бір жылдың ішіндағы 2000-нан астам жаңа жағдай анықталды. Елімізде жыл сайын 500-ге жуыға ел осы дерттен көз жұмады. Бұл вакцина түрі әлемнің 100-ден астам елінің ұлттық иммундау бағдарламаларына енгізілген. HPV-ге қарсы вакцинала Өзбекстан мен Түркіменстан сияқты көршілдерде де жүргізіледі. Айта кетейін, 2013-2015 жылдары Астана, Ақтөбе, Павлодар, Алматы өңірлерінде пилоттық бағдарлама енгізіліп, аталған вакцина 17 мыңнан астам қыз балаға салынған еді. Мамандардың айтуынша, араға жылдар салып, сол кезде алынған екпе оң нәтиже берген. Жатыр мойны обырына қарсы вакцинацияның құрамында инфекциялық агент жоқ. Әрине, осыған байланысты бұл вакцинаның әрбір егілген азаматтың ағзасында қандай да бір ауру шақырат деген ұғым ол түсінік, дұрыс түсінік емес. Осыған байланысты ешқандай да ауру оның ішінде жатыр мойны обырын шақырмайды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұл вакцинаны қауіпсіз және тиімді деп бекіткен. Енді елімізде 11 жастан асқан қыз балаларға екпені алу қыркүйекте басталады. Ал келіншектер тек дәрігердің тексеруінен кейін ғана вакцина салдыра алады. Жансая Олжабек, Әмина Үсенова, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы.